30-ға жуық мәдени шара, мұның бәрі Алматы достықтың мәдени астанасы бағдарламасы аясында өтеді. Ал күз айында қаламызда театр саны артпақ. Мәдени ошақтардың бүгінгі жаңалық мен алдағы жоспар туралы әріптесім Әйгерім Ердәулетқызы жалғастырсын. Тазарғын келсе театрға бар, алматылықтардың рухани әлемін байытуға енді своятты мәдени жаңа ошақ өзілесін қоспақ. Небәрі 10 әуесқой әртістен тұратын ұжым театрдың шымылдығын күзде түрмекші. Осылайша жекеменшік театр саны 10-ға жетпек. В принципе, нет, мне было сложно, поскольку мы... Біз үшін жаңа театрды ашу қиынға соққан жоқ. Өйткені үш жылдай уақыт бойы ұжым қойылымдарды сахналап келеді. Бірақ біз кәсіби әртіс емеспіз. Әуесқой болсақ та өнердің бұл түрін әрі қарай дамытқымыз келеді. Енді бұйырса 42 айында Алексей Слаповский мен Иван Бунинның шығармасы мен театрдың шымылдығын ашамыз. Ал осы уақытқа дейін қойылымды сахналаудан рекорд орнатып келе жатқан жастар театры 42 айынан бастап гастрольдік сапарға аттанбақ. Ал дәстүрлі үрдіс бойынша қазанның 11-ші жұлдызында 69-шы маусым Ғабит Мүсіреповтің туындысымен ашылады. Бұл жолы Қозы көрпеш Баян сұлу шығармасы сахналанбақшы. Ал көзі қарақты көрермен үшін жыл соңына дейін 3 туындының тұсауы кесілмек. Оның екеуі бүлдіршіндерге бағытталған болса, біреуі жасталғамайды. Ал қойылымды сахналаудың саны жағынан ешқандай театрға жол бермей келе жатқан мәдени ошақтың жаңа маусымдағы міндеті де сол. Мүсіреп театры аптасына рекордтық деп айталым. Қазақстанда ең көп қойылым сынатын осы Ғабит Мүсіреп атындағы Академиялық балалар театры. Өйткені Әуез театрында деп салыстыратын болсақ, Лермонтов театрларында кешкі қойылымдар қойылып, аптасына алты рет. Дәл сол сияқты бұл театрда да кешкі. Дүйсенбі күннен басқа күннің бәрінде кешкі қойылым алтау болса, күндізі үш рет қойылым қойылады ол балаларға. Сонда аптасында 9 қойылым. Ал ұйғыр музыкалық комедия театры кезекті дайындық үстінде. Дәл осы трагедиялық қойылым жаңа маусымның шымылдығын ашпақ. Бүгін зиялы қауым туындыны тамашалап, кем-кетігін ескертуге келіпті. Қуантарлығы оңтүстік астаналықтар соңғы уақытта театрға баруды жиелеткен. Мәселен, сахналанған қойылымды тамашалауға келгендер залдың 80% толтырады, ал премьерада зал лық толы болып келеді. Надо нашу публику приучать. Біздің қоғамға жалпы театрға көбірек баруды үндеу керек. Көбінесе шетелдің әртістері өнер көрсетуге келсе, жұртшылықтың көңілі соларға ауып кетеді. Десе де біз тұрғындарды мәдени ошақтарға тарту мақсатында жұмыс істеп жатырмыз. Ал Алматы достықтың мәдени астанасы бағдарламасы аясында 30-ға жуық мәдени шара ұйымдастырылады. Тамыз айынан бастап шаһар тұрғындары бірінші кітап фестивалі, дәстүрлі эко-этно фестивалі мен оркестрлер шеруін тамашалай алады. Әйгерім Ердәулетқызы, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.